Сіздермен бірге мен, Херобрин. Бүгін біз ойын ойнайтын, бүгін біз деген ауылдағы адамдарды тонайтын боламыз. Херобрин болып. Кеттік, ең бірінші осы үйді тонайық. Менде қазір көптеген күштер бар. Осы күштерімді қолданатын боламын қазір мен. Ең бірінші мынаны тонайын. Мұнда ештеңе жоқ. Мұнда заттар бар. Маған керек емес ол заттар. Мұнда мен кетейін тезірек. Ұшып кетейін, ешкім біліп қалмасын. Сен жерге айтып. Осылай секіріп кетейін жерге. Осылай болып кетейін. Мен әбден болып кеттім. Кірейін. Қандай болайын ба? Кеттім, мына үйіне кіріп, үйін тонайын мынаның. Жителдер. Қазір мен мына жалғыз өзі тұрған үйді тонайыншы. Не бар екен мына жалғыз өзі тұрған үйде? Осындай найзағай шақыратын күшім бар менде. Бұл өте жақсы, найзағай шақыратын күшім болған. Мен мында ештеңе жоқ. Мына жерді қазып тастамайын. Жерді қазсам, туннель қазайын ба? Керек емес сияқты туннель, иә? Неге істеуге болмас? Көтерейін. Жоқ. Алысқа секіретін қайда? Жақсы, етінші секіре салайыншы, кеттім. Болды, жерге түсейін. А, мынау екен ғой секіретін. Кеттік. Осылай секірейік те. Өлмейміз біз, достар, себебі біз Херобринбіз. Мұнда бәрін алып кетейік, сындырайық. Бәрін алып кеттік, енді тездетіп қашып көрінбей қалайық та. Болды, мен мына тек қолымдағы күшім көрініп тұр, болды. Одан басқа ештеңе көрініп тұрған жоқ. Мен қазір көрінбеймін. Мұнда не бар екен қазір? Мұнда алып кетейік, қарамай ақ қояйын. Не бар екен? Тым жоқ, киімде тек киімдері бар. Киіп алайын бұны басыма. Керек емес, кимей ақ қояйын. Мына қарап тұр. Ей, неғып отырсың сен дейтін. Өлтіріп тастайық, қазір големге кетіп қояды мені. Бірақ големді де мен өлтіріп тастаймын. Одан да мен не істеймін? Кеттім, тамақ, қарным ашып тұр, мынаны жеп алайыншы. Ах, өзім өртеніп жатырмын ғой, өз найзағайыма. Өрт болып жатыр мына жерден. Қайда кеттім мен бағана жейін деген тамағым? Ой, өртеніп жатырмын. Тездетіп өстейін де ұшып кетейін. Маған проблема емес, проблема емес, судан шығып кеттім. Мен енді мына жерге барам ба деп ойлап тұрмын. Сиырды жегім келіп тұр, қарным ашып тұр. Кеттім, онда өртейін оны. Ой, мама. Үлкен болып кеттім. Түн болып жатыр, қазір түнде зомбилармен қырыламыз. Сосын оларды өлтіріп жеңеміз. Кеттім мен онда. Ана мал қораға кірейінші. Не бар екен мал қорада? Там жоқ мал қорада. Онда ештеңе болмаса, осы жерде өмірім аз болса, отырамын осы жерде. Мына тамақ жеп алайыншы. Қарным жаман ашып тұр. Ашып тұрған жоқ, қарным просто жеп алайын. Болды, жақсы, тамақ пісірмеймін, тек өртей саламын, болды, сосын жей саламын тамақтарын. Болды, зомбилар шығады енді. Түн болып жатыр, бізге қазір түн деген мешать етеді. Құртақандай болайық. Құртақандай болайық, сөйтіп жүрейік, тығылып үйлердің арасында өйстіп. Солай тығылып жүрейік. Кирпич деймін, крипер. Ей, крипер, қалайсың? Досым, қалайсың, крипер? Жоқ болып кеттім мен, мені таныма. Жарыл, жарыл, жарыл. Жарыл шеш, бана жарылайын деп тұр едің ғой. Кел, жарыл. Сен қорқынышты емессің бізге. Мен кеттім бір жителдің үйіне ұйықтап алған дұрыс сияқты, қап-қараңғы әйтпесе. Дым көрінбейді. Мына үйде ештеңе жоқ. Жарып кеткен сияқты, бана мен жарып жіберген шығармын өртеп. Мен кеттім онда. Ағаштың үстінде тығылып отырайын ба, әлде ұшайын да порталға кірейін ба? Жоқ, кеттім, жителдің үйіне ұйықтап алайыншы. Әйтпесе шаршап тұрмын мен. Жоқ, қасымызда монстрлар өте көп. Жоқ, крипер, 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 крипер өлтірме. О, крипер, сен бір-біріңе атып отырсың ғой. Скелет криперге атып отыр. Бірден өлтіріп тастадым. Бірден өлтіріп тастадым. Оп-оңай оларды өлтіру бізге. Скелет тағып тұршы, зомбилер көп еді ғой баяғыда. Бұрында мен ойнаған кезде зомбилер өте көп еді. Кеттім мен ана колоколды басайын. Бүкіл жителдер оянып кетсін. Тұрыңдар, жителдер, тұрыңдар, тұрыңдар, тұрыңдар. Рейд болады қазір. Қазір рейд болады, достар. Күте тұрыңыздар. Қазір рейд болады, рейд. Қазір осы жазамыз, рейд шығару үшін. Байт омен деп жазамыз. Түнде рейд. Мен бүгін қазір ауылды қорғайтын боламын. Бәрі өртеніп жатыр. Болды. Бәрі бақырады. Міне. Бақырмайды енді қазір бір өздерінің бір жаман дыбыстарын шығарады дегенім ғой. Мына зомби есік қағып жатыр. Ұрайын мына зомбиді. Херобринге ешкім тиіспеу керек, бірақ менікі мод емес, мен скин. Сосын осындай ресурс пак жазып алдым, болды. Ешқандай менікі мод емес. Егер де мод болса, онда Херобрин мод болса, ешкім тиісе алмайды. Қайда бүкіл виндикатор мен сосын мародерлер қайда? Разбойниктер дегендер. Соғып-соғып тастаймыз ғой. Қайда кетті олар? Өлтіріп тастайын, ұрып-ұрып соғып беттерінен. Қайда кетті? Ешкім көрінбейді ғой мұнда. Әлде Херобрин бар екенін біліп қалдым ана ауылда. Жақсы, онда мен кеттім мына ешқанда. Бірақ әлі бақырып жатыр. Маған не үшін керек? А, енді шықты. Кешігіп келе жатсың да, рейд бастағанына 2 минут болған шығар. Істейміз де. Тигізе алмайсың сен маған оқты. Менен еще қашып қояды ғой. Міне. Изумрудты алып алдым. 2 мобс remaining. 2 моб қалды дейді. 2 разбойниктер. Оларды өлтіру енді қиын болмайтын шығар. Жақсы, мен онда қазір тез жүгіріп ұшып жүрейінші өйстіп. Қарайыншы аспанда не болып жатыр. Бір өлді. Мында бір голем бар сияқты. Голем ба? Голем қайда? Мында қалай өлді мыналар? Мен түсініп тұрған жоқпын, қалай өлді мына бір моб. Големді мына өлтіріп тастап едім мен. Мына жақсы. Ал достар, мен осымен видеоны аяқтаймын. Видео қызық болса, лайк басып, анаға тіркеліп кетіңіздер. Ал мен видеоны аяқтаймын. Сау болыңыздар.